Енді ғайыпқа иман келтіру деген нәрсе бар осы жерде. Біз мұсылман адамдар ғайыпқа сенеміз. Я жаңағы Исра мен Миғраж оқиғасының өзі. Біздерге не екен? Өте үлкен бір сынақ. Сонда Алла Тағала осыған сенер ме екен, немесе осыны естігеннен кейін кері бұрылып кетер ме екен дінін тастап? Алла Тағала көрінген нәрсемен сынайды адамды. Сонда бұл оқиғаны мойындаған кісілер де болған, сол уақыттың өзінде мойындамаған адамдар да болған. Бір күні Абу Бакр радиаллаһу анху келе жатқан уақытында алдынан шығып кәпірлер айтқан: «Ей Абу Бакр, сен досыңның не айтып жатқанын естідің ба?» дейді. Не айтты дейді? Бір түннің ішінде мына біз екі ай жүретін мешіт Ақсаға бардым деп айтады. Сол жерде көкке көтерілдім дейді. Содан кейін бері қарай қайтадан келдім деп айтқан. Мына адам сенетін нәрсе ма? Немесе жынданайын деген ба дейді досың? Сол уақытта пайғамбарымыздың өзінің аузынан естідіңдер ма дейді? Иә дейді, онда өтірік айтпайды ол дейді. Рас айтқан онда дейді. Мен сенемін оған деген. Сөйткенде Алла Тағала бір уақытта қаншама қабат аспанды тесіп тұрып уақиын жіберген болса, неге бір сәтте алып барып келе алмайды дейді? Мойындаймын мен дейді, пайғамбар өтірік айтпайды дейді. Сонда көреміз, Алланың уақиы жылдам келіп жатқан болса, ол нәрсенің әбден мүмкін екендігін айтып мойындауы. Енді сөйтеді, бұл оқиға байланысты олар онда сұрайды, сол Әл-Ақса мешітін көрген адамдар. Мен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам мешіт Ақсаға бармағандығын елдің бәрі біледі. Сөйтіп мешіт Ақсаны көрген адамдар шақыртып, солар айтады: «Бізге сипаттап берші, онда айтып дейді, қандай дейді». Сол уақытта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтады: «Мынандай жағында осындай терезесі бар, мына жағы мынандай, алды осындай» деп бәрін айтқан кезде: «Иә, рас» дейді, осындай мойындаған. «Иә, рас» деуден басқа артығына бара алмайды. Сөйтіп айтады: «Мен жолда келе жатқан кезде Құрайштың керуенінің келе жатқанын да көрдім» деп айтқан. Басында осындай түйе бар. Пәлен деген адам жаңағы басын басқарып келе жатыр ол жерде. Осындай деген жерде демалып жатыр, осынша күнде келіп қалады деп барлығын сипаттап береді. Сонда кейін кездерінде сұраған кезде: «Иә, шынымен тура солай шыққан». Көреміз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам кәдімгі тек рухани барды деген нәрсені айтатындар бар, ондай рухани емес, денесімен кәдімгі барғандығы туралы айтады. Кейбір риуаяттарда: «Мен сол жерде көшті көрдім» дейді, керуен ұйықтап жатыр екен, сол жерде пәленнің түйесінен су іштім деп айтқандығы да бар. Демек не екен, ол адам көшпейді ғой. Сонда бұл нәрсенің болғандығын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам баяндап бергендігі. Ол Алла Тағала шынымен өзінің құлын бір әп-сәтте алып барып келуінің себебі. Сол үшін Құран Кәрімде бізде мақтайды. Иман, ғайыпқа иман келтіргендер деп мүминдерді мақтауының ең үлкен себебі осы. Көзбен көрініп тұрған нәрсеге елдің бәрі сенеді. Сізде, менде ол да бәрі сене береді. Үлкен көріп тұр ғой, ақиқат бар. Ал көзбен көрінбейтін нәрсе, мысалға Алла Тағаланың бар екеніне сену, періштенің бар екеніне сену, ертең жәннат пен тозақтың бар екеніне сену, есеп болады ертең деген кезде адамның есепке тартылатындығы, о дүниенің бар екендігі деген нәрсені адамдар көрмеген нәрсесін мойындай алмайды. Әбден жаңағы материалист болып кеткендер ондайды қабылдай алмайды екен. Ал шын мұсылманның сипаты ол ғайыпқа сенуі деген. Соның арқасында сіз ерекшесіз мұсылман болып. Көрінген нәрсеге әйтпесе кім сенбейді оны? Сол үшін бұл ерекшелік болып есептелмейді екен. Барлығы көріп тұрған нәрсені сену. Ал енді көрмеген нәрсе. Құранның аятында соның ішінде Бақара сүресінде «Зәликәл китабу ла ройба фи худаллил муттақин» дейді. Бұл Құран кітабында ешқандай күмән жоқ. Бұл тақуаларға жол көрсетуші кітап деген. Сөйтіп артынша «Әлләзина юқминуна бил ғайби ва юқимуна салат» дейді. Ғайыпқа сеніп намаз оқушылар деп атаған. Және «Уамимма розақнахум юнфиқу» дейді, өздерінің қолдарында бар дүниелерінен өзгелерді тамақтандырушы, инфақ етуші, өзгелерге берушілер деп мұсылмандарды сипаттаған. Сонда біріншісі ғайыпқа сенуі деген, намаз оқуы және өзгелерді тамақтандыруы деген мұсылманның артықшылығы деп көрсеткен. Бір намаз оқыған уақытта адам, ойлаңыз, екі рәкағат намазыңыздың өзінде сіз Аллаға мақтау айтасыз. Құран оқисыз ортада, Фатиха сүресін, Алладан тілек тілеп жатырсыз, қосымша сүре оқисыз. Рукуға барған уақытыңызда «Субхана Раббиял Азим» деп, «Ұлы Раббым бүкіл кемшіліктен таза» деп айтып жатырсыз. Сәждеде де тура солай Алла Тағаланы дәріптеп жатырсыз. Намазды бітер кезде ташахутты айтып, пайғамбарға салауат айтып, дұға етіп жатырсыз. Осыны күніне 5 рет жасап жатырсыз. Алла Тағала күнәңізді кешірмейді деп ойлайсыз ба? Күніге жасап жатырсыз осы нәрсені.
Өмірінде Алланы бір рет есіне алмайтын адам бар. Салыстырғанда жер мен көктей болып кетеді екеуі. Алла кімді жарылқайды? Сонда бұлай есеп бойынша. Бірақ енді шындап кесек, Алла кімді жарылқайды өзі біледі ғой, бірақ Алланың жарылқану жолы осы. Алланың Таала тілекті қабыл етудің ең үлкен бір жолы осы екен. Бір құлды жарылқаймын дейтін болса, Алла Таала осы жағынан жарылқайдың да бар.